Пиротехникалық заттардан сақ болыңыз. Алматы облыстық ішкі істер және төтенше жағдайлар департаменттерінің қызметкерлері осылай деп ескертеді. Осы хабарда жұрт есіне салмақ болған мамандар акцияны Талдықорғанда өткізді. Орталық базар маңындағы ашық сауда орындарын аралап шыққан құзырлы орган өкілдері көзге күмән тудыратын 10 қорап пиротехникалық бұйымдарды тәркіледі. Бұлар өте қауіпті. Қолданушылар жапа шегуі мүмкін дейді мамандар. Рейд өткен алғашқы 3 күнде заңсыз сауда жасағандарға 500 мың теңгедей айыппұл салынып, бірнеше іс сотқа жолданды. Салюттер мен отшашуларды жаңа жыл мерекесі қарсаңында тек қана арнайы дүкендерден сатып алған жөн. Себебі қолдан алған пиротехникалық бұйым бұл сапасыз болып келуі мүмкін. Және адамдардың көбінесе жарақат алуы осыдан болып жатады.